Көптен күткен үздік аула байқауы өз мәресіне жетті. Қала әкімдігінің ұйымдастыруымен өткізілген сайыстың нәтижесінде 7 номинация бойынша үздіктер анықталды. Шахар келбетінің әсемдігіне қосқан үлесі үшін байқау жеңімпаздарына арнайы алғыс хат пен естелік сыйлықтар табысталды. Таза Қазақстан акциясы аясында ұйымдастырылған үздік аула байқауының бас жүлдесін Нұртай Шанғожанова жеңіп алды. Жасы 75-тен асқан апа бір жұм атқаратын жұмысты бір өзі жасап отыр. Өзі тұратын көп қабатты үйдің айналасын жасыл желекпен көмкерген. Ауласында 200-ге жуық тал терек, 20-ден аса гүлдің түрі бар. Сондай-ақ зейнеткер белгілі журналист Бесен Құранбектің 49 жасында өмірден озды деп, телевизия тарланың құрметіне 49 түп ағаш отырғызғаны да бар. Бүгінде олар өсіп, кейбірі бүршік жара бастапты. Ала таңнан ағаштарын суарып, арам шөбін жұлып күтіп баптауға көңіл бөлген зейнеткердің еңбегі бағаланды. Міне осы қалада көшіп келгеніме 12 жыл. Мынау менің үйім. Осы аулада келіп, жаңа абаттандыруды бастаған едім. Негізі 150 түп жеміс ағаштарын отырғызған. Ал енді Бейсен Құранбек, танымал журналист, аптал азамат Бейсен Құранбекті оның телевизияны білуші едік. Жаңа 49 жаста келіп қайтыс болды. 49 түп жеміс ағашын отырғызған едім. 5 жыл болды, осылар молдап жемісін жеп жатыр. Мектеп оқушылары келіп көмектеседі. Содан кейін бүкіл аула балалары теріп жейді. Бүкіл қарт кісілерге сыйлыққа береміз 50-60 килограмм. Сөйтіп Бейсеннің жемісін бүкіл халқы жеп жатыр. Қала күнің мерекелеу аясында үздік аула байқауын өткізу дәстүрге айналған үрдіс. Сайыс өңірімізде 2017 жылдан бастап ұйымдастырылып келеді. Басты мақсаты өңір тұрғындарын көгалдандыру мен абаттандыру жұмыстарына тарту. Байқау жеңімпаздарын марапаттау үшін қала әкімі Ернат Бәзіл арнайы келді. Аула бағбандарын жемісті жеңістерімен құттықтап, алғыс хат пен естелік сыйлық табыс етті. Енді бұл өздеріңіз білесіңіздер, біздің президентіміз бекіткен бағдарлама «Таза Қазақстан, таза қала» бағдарлама аясында біз «Таза аула» бағдарламасын бекітіп, осы шілде айында бастадық. 13 аулаға қатысты. 13 ауланың ішінде міне бүгінгі өздеріңіз көріп тұрған аула өтіп шықты. Өзінің үйінің ауласын, өзінің мына көп қабатты үйінің ауласын осылай жинап, таза ұстайтын болса, біздің тала тазарады, таза қалада өмір сүрген көгелендіреді, таза көк қала болады деп ойлаймыз. Сондықтан осындай акцияларды біз жылда жоспарлаймыз. Келесі жылы бұған енді көбірек аула қосылатын деп ойлаймыз. Және біздің сыйлықтар да қомақай болады. Сондықтан барлық талдықорғандықтарды таза қала болу үшін таза ауланы, өздерінің ауласын, өздерінің көшелерін таза ұстауға шақырамын. Ал тазалықты ту еткен сайыста екінші орынды Тұрсынай Мұсабекова еленді. Мүшелтой шағын ауданындағы екінші үйдің тұрғыны. Жасы 77-ге келсе де бел жазбай еңбек етіп, айналаны жасыл желекке орандырған. Бүгінде оның ауласы шаһардағы бетке ұстар аула. Көп қабатты үйде 10 жылдан астам уақыт тұрады. Терезесінің алдына әсем бақ жасап қойған. Зейнеткер гүлдердің 60-тан астам түрін өсіреді. Кейбірі сирек кездесетін өсімдіктер. Атап өтерлігі қалыңдық гүлі, бархат, аэлита сынды түрлері де бар. Осы ауланы көркейтіп жүрген мына атаменен екеуміз еңбегіміз енді әрине көрші көлемінің де қосымша еңбектері бар. Жасым 77-де, 77 болсам да, жаста болсам да өзімді жас сезінем осы қимылдағанның арқасында. Енді мына үлгілі аула деген жоба өзі дұрыс болды. Кішкене мына қаланың тазалығына, көркеюіне соған өзім үлес қосқым келді. Және де енді арғарай бізден мына жастар өнеге үлгі алсын дедік. Жеңімпаз атанған көп қабатты үй тұрғындарына тұмша пеш, теледидар секілді сыйлықтар табысталды. Сондай-ақ үздік меншік иелері бірлестігі мен пәтер иелері кооперативінің қызметкерлері де марапат төрінен көрінді. Айта кетейік, ертең қала күніне ауқымды концерт ұйымдастырылып, өнер иелері тұрғындарға мерекелік көңіл күй сыйламақ. Руфилина Құттыбек, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телеарнасы.